Тараз қаласында төтенше жағдай жарияланды. Еске сала кетейік, өңірде кеше кешкісін жойқын дауыл тұрған. Ұйытқи соққан желдің екпіні секундына 30 метрге дейін жетіп, 70-ке жуық елді мекенді жарықсыз қалдырды. Соның салдарынан электр бағаналары құлап, Байзақ, Жамбыл, Жуалы және Шу аудандарында тұрғындар жарықсыз отыр. Бірнеше жолаушылар пойызы кестеден кешікті. Бағдаршамдар істемей, көлік қозғалысы қиындаған. Облыс орталығын жарық, жылу және сумен қамтамасыз етуде де кедергілер бар. Оқыс оқиғадан зардап шегіп, қалалық ауруханаға жеткізілгендер саны 30-дан асқан. Жарақат алған 3 адам ауруханаға жатқызылды. Қазіргі таңда қалада қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлық тиісті службалар өзін жұмысын атқаруда. Оның ішінде төтенше жағдай комитетінің службалары, біздің барлық коммуналдық службалар. Негізгі жұмыстарды халықты тіршілік ететін қамтамасыз ету объектілері бойынша бүгін кешке дейін бітіруді жоспарлап отырмыз.